қайырлы кеш достар ассалаумағалейкум ә, денсаулық үй аман есен ба бүгін қасиетті жұма бұрак болсын барлықтарыңызға алланың ә, берекесі жаусын деймін қалайсыздар денсаулық үй аман есен ба сіздермен кезекті тікелей эфир күтіп қалған шығарсыздар сағат бесте шығам деген едім дегенмен де міне енді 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 қолым босап сіздерге ә, ә, шығып отырмын көріп ә, отқаныңыздай үйдемін бүгін менде негізі демалыс естеріңізде болса бүгін біз конкурстың байқаудың нәтижесімен бөлсетін боламыз бүгінгі байқау бұл әрине алдымыздағы алматы қаласында болатын 25 қарашада болатын жексенбі күні болатын тренингтің бес билеті ойнатылады қанекей канекей дереу дереу қосыламыз кішкене күте тұрайық сосын бүгін мен сіздерге айтамын кім жеңімпаз ә, болды кімдер жеңімпаз болды ә, кімдер ертең алматы қаласындағы 25 бесінші қарашада болатын тренингке билетті ұтып алды кімдер қатыса қайырлы кеш барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз үй ші ба мынаны былай қоя иә даусым қалай шығып жатыр бір мен оның арасында белеп жіберіңіздер кімде қандай инсайттар болып жатыр өзгерістер болып жатыр кімде қандай сұрақтар туындап жатыр бір 5 минуттай талқылайық естеріңізде болса қай күні екен есімде жоқ бірақ қателеспесем бір бір апта алдым ғой деме әлде, әлде осы аптаның басында ма біз ә... Ә, байқау жариялаған болатынбыз ол байқауда ә, біз 25 бесінші қарашада болатын тренингке бес билет ойнатамыз дедік ә, ол байқауға отыздан ә, астам адам қатысты ә, ішіндегі он жетісі он жетісі шартты орындады ә, Қалғандар шартты орындамады он ә, жетінің ішінен бесеуін таңдадық он жеті адамның ішінен бесеуін таңдадық әрине ол жерде ең бірінші ә, біз үш нәрсеге мән береміз дедік енді байқаудың шарты бойынша сол ә, постты өзінің сол посттағы баннерді өзінің ә, аккаунтында жариялау ә, одан кейін астына бұл тренингке түйсіктің құпиялары деп аталатын тренингке не үшін сіз қатқыс, қатысқыңыз келеді соны жай ғана өзіңіз шын ниетіңізбен айту болатын ұзақ болсын қысқа болсын маңыз емес ең бастысы сіз шынайы ниетпен айтуыңыз одан кейін ә, сол сіздің жазған ойыңызға постыңызға қойылған лайктар лайктар ә, тақырып не дейді тақырып бізде тақырып бүгін тақырып жоқ бүгін ә, байқаудың ә, нәтижесі нәтижесі және ұм, сұрақ жауап болсын иә сұрақ жауап болсын сіздердің сұрақтарыңызға кейін жауап бер, берейін қандай сұрақтар туындады да, ә, соңында сол сұрақтарыңызға жауап берейін окей okay? супер сонда шарттары шарттар бойынша ә, сіз өзіңіздің аккаунтыңызды жариялайсыз одан кейін не үшін қатысатынын жазасыз ыыы ә, аккаунтыңыз ең басы ашық болу керек ііі ә, тексереміз көреміз әйтпесе аккаунтыңыз жабық болса біз көре алмаймыз ә, одан кейін сіздің сол постыңызға қанша лайк басылды қанша қандай ыы ә, комменттер жазылды ол ескеріледі Ө, сөйтіп Ө, тағы да қайталап өтейін отыздан астам адам қатысыпты да. оның ішінде он жетісі ғана толық шарттарды орындады он жетінің ішінен бесеуін таңдадық әрине таңдаған кезде мен өзім таңдаймын дедім Ө, сіздердің жазған дүниелеріңізге қарай отырып таңдау әрине оңай емес барлық барлықтарыңызға ризамын күшті тамаша ә, дегенмен де бірақ ішінен бесеуін таңдау керек болды сондықтан мен бесеуін таңдадым егер көкейде біраз сұрақ болса қойыңыз осында ә, мен қысқаша жауап беруге тырысамын окей okay? саламатсыз ба дауыс керемет дейді тамаша марафон қашан басталады алдымызда 26 қарашада марафон басталады тіркеліп үлгерсеңіз болады міне асында нөмірге хабарласыңыз жазыңыз WhatsApp-қа, сізге толық ақпарат жібереміз окей okay? енді қысқаша тренинг жайлы айтып өтейін алдымыздағы жиырма бесінші қарашада болатын алматы қаласында өтетін түйсіктің құпиялары аты атты тренингте не болады жалпы сізге керек па керек емес пе қандай өзгерістер болуы мүмкін дегендей ғой енді өйткені уақытыңызды бөліп ақшаңызды төлеп келгеннен кейін ыыы мен әрдайым сіздің уақытыңыз бен ақшаңызды ескере отырып әрдайым ә, кем дегенде екесе, есе ә, пайдалы нәрсе бергім келет өзі менің сондай ниетім сондай ә, ең бірінші мен сіздермен он жылдық тәжірибемен бөлісемін ол жерде 2008 жылы мен өте қатты ауырған болатынмын гайморит ауруымен небір түрлі ем жасадым бірақ ем болған жоқ менде екі рет операция болды ә, кейін мен психологияны зерттей бастадым дәл айтқанда оның ішінде психосоматика яғни біздің ауруымызды тудыратын түпкі себептер ол адамның ішкі жан дүниесінде болады екен сонымен подсознание тайный подсознание деген кітап түсті сол кітап ә, ауру аурулардың түпкі себебі ә, түйсіктің ішінде ә, болады деген ұғым пайда болды соны оқи бастадым қалай сонда мен басында түсінбедім күмән болды сенбедім қалай ә, біз өмір бойы ауруды емдеу үшін бір нәрсе ішу керек дәрігерге бару керек ол дұрыс дәрігерге бару керек а кейбір адамдар дәрігерге емес ә, жаңағы ә, не дейміз енді ә, тәуіп дейміз бе әлде ә, емші дейміз бе балгер дейміз бе ә, сондай нәрсеге жүгінеді негізінде ең бірінші орында дәрігерге барыңыздар нақты диагнозды қойдырып алу керек Ба? сөйтіп параллельді өзіңізді іштей емдеуді үйреніңіз ә, мен дәргер емеспін мен емші емеспін мен жай ғана сіздерге бағыт беріп отыратын ұстазбын Осын ұғып алайық ә, сөйтіп 2008 жылы мен осы түйсік бейсана сана деген нәрсені өте терең зерттей бастадым ә, өзім негізі жақсы көремін сондай нәрсені әр нәрсенің түпкі тамырын іздеп түпкі себебін тапқым келіп тұрады не себеп болған мысалы адам бір жағдайға түсіп қалды түпкі себебі неде адам көтеріліп кетті оның түпкі себебі неде не себеп болды оның көтерілуіне немесе түсіп кетуіне әр нәрсенің өзің себептері бар Осын ұғып алайық достар менің ауырым түпкі себебі не сонда иә yeah, гаймориттің түпкі мысалы былай медицина тұрғысынан алатын болсақ ол суық суық ол ірің мына жақта жиналу ірің дейді ол мына иммунитеттің нашарлауы дейді ол мына жерде қан айналымның нашарлауы дейді ол жерде мынау мұрын жол мынау не дейді ауыз қуыс мұрын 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 енді жаңа ауа кіреді ғой сол кезде мына жерде басында кішкентай дүйін, жүндер дүйін, болады оның ар жағында бүкіл микробтарды жабыстырып алатын өзі не болады еттер болады ө, соның әлсіреуі дейді енді көп себептері былайша ат негізінде ол себеп емес ол салдар екен себеп ол кішкене ар жағында тереңірек екен ол адамның жан дүниесінде ол сөйтсек аурудың түпкі себептері ол бейсанада болады екен яғни түйсікте дейміз оны қысқаша айт, айтқанда түйсік бұл интуиция орысша айтқанда а, интуиция деген, ұз, бұл ұқық, ұқық, түпкі сананың ең төменгі деңгейі гуглдан теріп көрсеңіздер шығады сонымен ыыы сөйтсе адам біз күнде күнде түйсікпен жұмыс жасаймыз иә бірақ оны саналы саналы түрде емес бейсана деңгейде жасаймыз жұмысты ана кітап маған ө, ө, сол кітапты жазған автор айтуы бойынша оның ешқандай қауіпті жоқ егер сіздерге біреу айтатын болса ол қауіпті деп жоқ ешқандай қауіп жоқ сіз бәрібір түйсікпен жұмыс жасап жүрсіз бірақ сіз бейсана түрінде жасап жатырсыз ә, түйсіктің өзінің қызметтері бар оны ютуб каналымда айттым қандай қызметтері бар екенін мен сіздерге ғылыми тілде емес кәдімгі қарапайым алты жасар баланың тілімен түсіндіруге тырыстым ә, енді ары қарай байланысқа шығып түйсікпен байланысқа шығып ары қарай түпкі себебін анықтаған кезде ә, сегізінші класстағ болған оқиға болып шықты біз тезек жасайтынбыз сол тезектен осы ауруды Ұы, тудырған екен яғни соның иісі маған сол иістен қорғау үшін маған тудырған екен міне содан мен көзім жетті и адамның ішінде белгілі бір кезіндегі бір ситуацияларды дұрыс қортпай, негативті эмоцияның әсерінен белгілі бір ұғымдар жазып қалады іште ұғым ол белгі программалар сол программалар жұмыс жасап тұрады екен менің гайморит ауруын тудыруына сол программа яғни тезектен қорғану программасы жұмыс істеп тұрған екен үшінші курс оқып жүрмін менде гайморит бірақ үйде мал жоқ көрдіңіз ба мәселе қайда жатыр да ә, бүгінгі сөздің қаймаға. кезінде болған оқиға иә дәл қазір мүлден басқа жағдай басқа жерде бол, болсаңызда кезінде болған оқиғадан қалыптасқан ұғым соны ә, тоқтатпайынша сол ұғымды ана түйсіктегі ұғымды түйсіктегі программаны тоқтатпайынша ол жұмыс жасап тұра береді түсіндіңіз ба ол жұмыс жасап тұра береді құдайға кейін бір жылдың көлемінде ем жұға бастады маған ем жұға бастады сөйтіп емделіп шықтым құдайға қазірге дейін гайморит жоқ міне супер ә, ө, одан кейін отбасыға байланысты одан кейін қаржыға байланысты ә жаңағы блогтарды кедергілерді осы түйсікпен дос бола отырып қалай жұмыс жасадық сол жайлы енді тренинг айтатын боламын олай болса кеттік достар олай болса бүгінгі үң -үң, кім жеңімпаз болды кімдер ә, бес билетке е болды солар жайлы айтайық, айтайық. Ә... Саламатсыз ба сіз керемет жансыз ғой сіз де керемет жансыз шындығында ә, соңғы кезде түстер жиі көріп кеттім яғни ұйықтасам болды сразу түс көре беремін түс жайлы не айта аласыз неге түс көре беремін алдыа рахмет енді түс деген ол ғайып дүние түстің түрлері көп ыыы түсті жоритын адамдар бар оны ұстазға айтқан дұрыс негізінде өзіңіздің мысалы ұстазыңыз болса немесе түс жорумен анлсатын адамдарға айтсаңыз болады жалпы ғалымдардың зерттеуінше осы бейсананы зерттеуші түс сол бейсананың сигналы дейді Ө, шариғатта жалпы үшке бөледі түсті бірінші ол иляи түс дейді яғни алладан келетін аян беретін түстер екінші шайтани түстер дейі яғни шайтан уасаса беретін түстер мен Ө, бұны жаңағыдай ұстаздарымнан естігенімді айтып жатырмын Ө, одан кейін нейтралды түстер дейді пайдасы да жоқ зияны да жоқ ешқандай түстер дейді а негізі мен Ө, сізге кеңес беремін өйткені өзім солай жасағанмын ә, түске бір арнайы блокнот арнап қойыңыз сөйтіп соған жазып отырыңыз жазып жүріңіз сосын арына астына өзіңізше бір жорамал жасап қойыңыз жорамал емес жорыңыз жорыңыз бірақ жорғанда позитивке жорыңыз әрдайым позитивке жорыңыз түс қандай болсын болмасын түс көргендікке емес жорғандыкі дейді қазақта қалай жорисыз солай болады түсіндіңіз ба әзірге әзірге солай ал негізінде іі ә, түс жоритын мамандарға енді білмеймін бар ма жоқ па мен әдетте өзім ұстазымнан сұраймын сұрағанмын кейін ол кісі үйретті үйреткеннен кейін өзіміз жори беретін болдық ол кісінің бес томдық түс жоритын ә, несі бар кітабы бар. Оны қалай тоатамыз дейді нені қалай слм саламетсіз ба мен түйсігіммен жұмыс жасай алмай жүрмін дейді баймұханова бақтыгүл ыы енді сіз қайдан мысалы қалай жұмыс жасап жүрсіз соны айтсаңызшы сон, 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 не істедіңіз қалай істеп жатсыз Әм, қандай кітап оқыдыңыз қандай әдісті қолдандыңыз кәмшат бежитова кітабы туралы не айтасыз шынымды айтамымн ол жоқпын айта алмаймын шәрсе эмоцияға беріліп кетем бе білмей қалам дейді баймұханова бақтыгүл білмедім саламатсыз ба депрессияға қатты түсіп кеткен кісіге қалай қолдау берсе болады аха сіздің ұстазыңыз кім дейді менде түсімді жоалапжнм мен, тамаша мен ұстазымен бүгін кездесіп қайттым шай ішіп қайттым ә... әбен әбен ағай Нұрман әбен мен ұстазым енді депрессияға қатты түсіп кеткен кісіге қалай қолдау көрсе болады қалай қолдау берсе болады иә ең жақсы ол кісіге жақсы бір психологты кеңес беріңіз сол өзіңіздің елді мекеніңізде болсын ә... тағы та, та, басқа түсіндіңіз ә... ба сол жақсы психологпен егер кездессе ол жемен жәймен өзінің сессиясын өткізеді жәймен жаймен жаймен оған сұрақ қоя отырып кері байланыс жасай отырып ө, түпкі себебін анықтап сол депрессияның пайда болған түпкі себебі бар ғой енді соның себебін анықтап оның себептері әртүрлі жеке адам басына қарай бөлінеді депрессия ол немқұрайлық негізінде немқұрайлық жалпы мынау ғалымдардың айтуынша себеп үшеу болуы мүмкін дейді бірінші ол мақсатсыз өмір сүру екінші ішкі жан дүниесі мен сыртқы ішкі қалау мен сыртқы қалау екеуі бір біріне қарама қайшы болуы үшінші ол іште ұзақ уақыт бойы біреуге немесе әйтеуір білмеймін біреуге ма ситуацияға ма ы мемлекетке ма адамға ма кейде әрине құдайға да болады ыыы ә, ә, наразылық қатты наразылық қатты ыыы ә, іштей кінәлаушылық наразылық тіпті өзін өзін осы өз, өз нәрселер адамды тығырыққа ііі ә, кіргізіп тастайды түсіндіңіз ба ыыы ә, ә, яғни эмоция эмоция бір эмоция тудырып отыр іштегі бір ұғым Мұның іштегі негізгі адамның мынау табиғаты табиғаты бар сол табиғатында белгілі бір ұғымдар болады ұғымдар сол ұғымдар сол бір эмоцияны тудырады ал эмоция белгілі бір ойлар тудырады ал ой бер іс әрекеттер тудырады ал іс әрекеттер әрине бір нәтижеге алып келеді ыыы сондықтан ол адамға ауысу керек жік етіп ауысу керек яғни қазір ол кісіде немқұрайлық деңгейі енді оны шабыт деңгейіне ауысу керек та фокуста ауыстырған дұрыс енді оны білмеймін сіз көмектесе аласыз ба немесе ең жақсы маманға барған дұрыс әрине егер ол кісі өзгеремін десе өзгеремін десе өз өмірінің жауапкершілігін қолға аламын десе жаңа үш нәрсенің қайсысында отыр соған сәйкес жұмыс жасаған дұрыс де түсіндім дұрыс түйсіктегі болған оқиғаларды қалай тоқтатуға болады түйсіктегі болған оқиғаларды қалай тоқтуға болады түйсікте мүмкін өткенде болған шығар өткен шақта болған оқиғаларды қалай тоқтатуға болатын өткен шақта болған оқиға ешқандай тоқтата алмайсыз оны қалай ол өтіп кетті ол ол тек қана сабақ алуыңыз керек сабақ алып үйренуіміз керек ұтыс иелерін айтсаңыз эфир сақтала ма сақталады досым дұшпанға айналса не істеу керек оу жақсы сіздердің сұрақтарыңызға қазір соны қарай жауап берейін енді Ғым, бізде кім ұтыс иелері болды кеттік олай болса дайынбыз ба е кеттік бірінші бірінші бізде ө, құм, құм, жазамыз ба әлде қалай Ерге жазайын бірінші ө, бірінші билет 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 есі. Есі аккаунт аккаунт ә, маған жазған несі тамаша ұнады әсер етті, 56 лайк жинапты 22 екі коммент қалдырылыпты ең көп коммент осыған жазылған екен ә, жансая 19 тоғыз жансая 19, тоғыз сізді құттықтаймыз жансая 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 он тоғыз жансая 19 тоғыз ә, сіз бес ә, билеттің біреуіне ә, ие болдыңыз құттықтаймын ертең 25 бесінші қарашада алматы қаласында болатын байзақ екі жүз ә, сексен сәтпаев қиылысында алматы тауер smart поiтта сізді күтеміз окей ә, құтты болсын келесі екінші екінші, екінші ә, билеттің екінші билеттің жеңімпазы екінші билет иесі ә, 553 лайк лайкпен 13 үш комментпен жеңімпаз атанып отыр ол ақбота демеуова ақбота демеуова ең алғашқы бірінші ә, жаңағы шартты орындағандардың бірі бұл кісі құтты болсын ақбота ханым құтты болсын ә, сізге екінші ә, билет бұйырды бұйырды ә, ертең тренингте сізді күтеміз жазайын сіздің ә, аккаунтыңызды ә, ақбота демеова мм ақбота демеуұла құтты болсын құттықтаймыз сізді ертең тренингте күтеміз келіңіз құдай қаласа үлкен үлкен өзгерістер болады деп ойлаймыз өзгеріс іштен басталады негізінде кейін жемен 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 сол жерде айтылған құралдарды өз өмірлеріңізде қолдансаңыздар менің ойымша кәдімгідей қырық бес күннің ішінде біраз нәтижеге жетесіздер өйткені ондай бар келесі келесі бізде үшінші билет үшінші билет иесі 25 лайк қойылған екен бес ә, пікір қалдырылыпты айнара астыңға пробел астыңғы бос орын немесе аз берген айнара аз берген Ә, бізде үшінші билет есі. үшінші билет иесі бізде ұм, айнара аз берген. айнара астыңғы ә, бос орын және аз берген аз ен аз берген тамаша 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 пост барлық адамдардың жазылған посттары енді барлығы емес көбісінде тамаша жазылған бірақ мен осыларды таңдадым ешқандай ешкімге бір белгілі бір деңгейде жай ғана жүрек таңдауы немесе өзім сол таңдауым осындай болды сондықтан құтты болсын айнара ханым сізді ертең 25 бесінші қарашада ә, күтеміз осы бізде ә, smart келіңіз мен жеңімпазбын десеңіз сізді жібереді тамаша келесі төртінші төртінші кім болды төртінші билет иесі кім болды төртінші билет төртінші билет иесі бізде ә елу үш лайк төрт коммент тамаша жазылған ұм, ризамын риза болдым ақбөпе ақбөпе төменгі пробел абдуллаева қателеспесем иә ақбөпе төменгі пробел абдуллаева деген кісі жеңімпаз болды құттықтаймын сізді құтты болсын алла берекесін арттырсын және барлықтарыңызға жұғысты болсын ақбөпе ақбөпе ә, абду абдуллаева абдулаева абдуллаева, абдуллаева. ақбөпе абдуллаева құтты болсын ә, ақбөпе ханым сізді еттен 25 ші қаршыда болатын ә, авторлық тренингде күтемін келіңіз ә, жаңағыдай ә, біраз нәрсені алыңызы ә, тілектеспін танысайық ә, бетпе бет құдай қаласа кездескенше ақбөпе ханым сізді құттықтаймыз енді келесі ә, бесінші ші ә, аккаунт бесінші жеңімпаз төрт жүз сексен үш лайк жинапты молодец 13 үш коммент Ө, супер өте қысқа жазылған бірақ маған ұнады қарапайым сол себепті құттықтаймын бесінші билет иесі бізде кім деп ойлайсыз бесінші билет иесі бізде ә, е так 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 мына жерде мен дұрыс ба еми мұхтар еми мұхтар құттықтаймыз еми мұхтар сіз бесінші билеттің жеңімпазы болдыңыз құтты болсын құтты болсын еми мұхтар еми мұхтар емен мұхтар тамаша тамаша құттықтаймыз ә, сіздерді ә, қайталап өтемін 25 қазанда болатын қазан деп қарашада болатын 25 қарашада алматы қаласында болатын авторлық тренингке түйсіктің құпиялары деп аталатын бес билет ойнатылды бес билеттің жеңімпаздары анықталды жаздым ә, сіздер ө, осы аккаунттармен барып ертең көрсетсеңіздер немесе мына менің ө, нөміріме ө, жазыңыздар мен сіздерге көмекшінің нөмірін жіберемін сол кісіге тіркеліп қойсаңыздар болды көмекшіме мен жіберіп қоямын сіздердің аккаунттарыңызды сөйтіп сол күні келсеңіздер болады қайталап өтемін бірінші билет жансая он тоғызға бұйырды екінші билет ақбота демеуова үшінші билет айнара азберген төртінші билет ақбөпе абдуллаева және бесінші билет эми мұхтар деген кісіге бұйырды құтты болсын құтты болсын билеттеріңіз құдай қаласа алдағы уақытта ә, тағы да осындай байқауларды ұйымдастырып отырамыз ә, қатысыңыздар бөлісіңіздер келіңіздер құдай қаласа үм, супер супер енді сіздердің жаңа басында қойған сұрақтарыңызға қысқаша жауап беріп өтейін сосын бүгінгі эфирімізді тамамдаймыз окей түйстегі болған оқиғаларды қалай тоқтатуға болады қарапайым дүние бар негізі медитацияны жақсы меңгерсеңіз мен сізге валерий сенеовтың возлюби болезнь свою деген кітабын оқуға кеңес беремін сол кітапта Ө, осы жайттар жақсы жазылған эфир сақталады досым дұшпанға айналса не істеу керек ешнәрсе істемей ақ қойыңыз Ө, ол кісімен неғұрлым қасарысқан сайын ұрысқан сайын ол адам да сізбен қасарыса түседі жалпы мынау шариғатта айтады мұсылман мұсылманның айнасы дейді сондықтан егер ол ол адамның сізге не нәрсесі ұнамайды не нәрсесіне сіз риза емессіз сол нәрсені өзіңізден іздеп көріңіз қай қай жеріңізде қай өлшеңізде бар және ол нәрсе қашан пайда болды қай шақта пайда болды қандай эмоциядан пайда болды қай жерде тұр сол негативті эмоция соны жіберу керек сол, сол эмоциядан сабақ алыңыз жіберіңіз саламатсыз ба ақтөбеге тренинг өткізіңізші дейді құдай қаласа құдай қаласа өте дұрыс айтсаңыз айтасыз сөздеріңіз өте орынды аа рахмет жаман ойларға қалай тосқын қосуға болады енді бізде тосан марафонда бір жақсы әдіс бар физиология адамның ә, психикасына әсер етеді сосын керісінше психика адамның физиологиясына әсер етеді ә, жаман ой келген кезде дереу отыз рет отырып тұрыңыз сол жерде жаймен жаймен тез тез емес жаймен жаймен жасайсыз жаман ой кетеді жаңа мына бұлшық еттер аяқ бұлшық еттер жұмыс жасаған кезде қан жүгіреді қан жүгіреді де сөйтіп мына қан айналым күшейген кезде сіздің басыңызда жай ғана процесс болады ол процесс ар арқасында сізде ә, қан жүргеннен кейін кішкене болса да бір бақыт гормондары бөлінеді енді бақыт гормоны дейміз қуаныш гормоны дейміз солар бөлінген кезде жаман оар кете бастайды ең бастысы содан кейін сіз бір іс әрекет жасауыңыз керек мысалы бір мақсатқа қарай бір қадам жасағаныңыз дұрыс саламатсыз ба ура мен дейді иә құттықтаймыз байқауды неше кеше немесе бүгін көріп қатысқан болсақ лайк коммент аз болады ғой дейді назерке ханым назерке ханым иә мен сіздің ә, постыңызды оқыдым тамаша ә, лайк ә, сосын коммент ол ә, ескеріледі ескеріледі ал негізінде ә, сіздің жазған дүниеңіз дүниеңіз ақбота ханым құтты болсын көп рахмет алмас мырза дейді тамаша құттықтаймыз құттықтаймыз рахмет осы екен ғой түй түйсікпен түй, түй, жұмыс істеу -түй. онлайн сабақ бағасы қанша дейді онлайн сабақ бізде онлайн тоқсан ә, мың марафон бар сол марафонға қатыссаңыз болады ол үш айға қырық мың теңге Ә, айына бөліп төлесеңіз 15 бес мың теңге саламатсыз ба құттықтаймыз ммммм ә, тамаша сәттілік болсын зейіндеріңіз ашық болсын алла қолдасын дейді әумин әумин кітаптың қазақшасы жоқ па дейді жоқ қазақшасы шымкенттек семинарға билет ойнатасыз ба Да, шымкенттік семинарға мұн құдай қаласа мүмкін айтатын шығармыз келесі апта ассалаумағалейкум ә, бизнес бастау туралы не ойлайсыз ахметбек нұрсұлан деген кісі дейді жеке менің өз ойым ол кісіден мен ең алғашқы ағымдарда оқыдым үшінші ағымда болдым бизнес бастауда ә, мынау интернет маркетингті өте жақсы үйретеді сол кездің өзін өзінде жақсы үйреткен болатын ал қазір менің ойымша біраз дүниелерді өзгертті ә, егер сіз сатуды үйренгіңіз келсе ол кісіден көп нәрсе үйренуге болады ол кісіден көп нәрсе үйренуге болады сізге сатуды жақсылап үйретіп береді әсіресе мына интернет ға, интернет ға, сатуды ға, онлайн сауданы қалай жаңағы саптап қалай желіктеп тұрып үйренгіңіз келеді сол кісіден үйренуге болады деп ойлаймын негізінде марафон қашан басталады марафон жиырма алтыншы қарашада басталады дүйсенбі алдымызда дүйсенбіде мына астығы нөмірде жазсаңыз мен сізге толық ақпарат жіберемін енді біздің марафон кімге арналады бұл марафонның мақсаты сіз өз өзіңізбен жұмыс жасай отырып өз өзіңізбен жаңағы бір тоқсан бір мақсат қоясыз сол мақсатқа жету былайша айтқанда өз өзіңізді дамыту өз өзіңізді дамыту біз сізге тек қана құралдарды береміз бағыт беріп отырамыз сізге жай ғана күніне өзіңізге бір бір жарым сағат бөле отырып жұмыс жасау түсіндіңіз ба сіз өзіңізді тоқсан күнге мен әскерге шақырылдым деп есептеңіз тоқсан күн бойы сіз өзіңізді екі нәрсемен жігерлендіруіңіз керек әрдайым бұл бірінші өзіндік тәртіп және қажырлы еңбек осы өзіндік тәртіп пен қажырлы еңбек сізді 90 күннің ішінде өте көп өзгерістерді алып келеді түсіндіңіз ба өз өзіңізді емдейсіз өз өзіңізді өзгертесіз өз өзіңіздің мынау жан дүние сыртқы дүние отбасылық қаржылық сфераларды өзіңіз жүйелеп реттей бастайсыз былайша айтқанда түсіндіңіз ба сол себепті келіңіз марафон қашан басталды айттық кім туралы айтып жатырсыз бизнес бастап айттық жаңа рахмет сізге де рахметбекке де қатыссам ба деп отырмын дейді иә өзіңіз білесіз оны өзіңіз білесіз ә, сұраңыз барыңыз көріңіз жаңағы ә, қатысқан адамдардан сұраңыз қалай болды не үйретеді деп ең бастысы сіздің мақсатыңыз болу керек не нәрсені үйренгіңіз келеді түсіндіңіз ба ал достар ой болса барлықтарыңызға сәттілік Ә, кеш қайырлы болсын жеңімпаздарды тағы тады да құттықтаймыз іске сәт